Хейо, достар, сіздермен бірге мен, Эдидима. Бүгінгі видеода біз, короче, Майнкрафт выживание ойнайтын боламыз. Выживанияның алтыншы часть ма, сондай. Яғни бүгін егін фермасын салатын боламыз, яғни ферма саламыз. Осы жердің бір жеріне салатын боламыз, өйткені бізге өте көп ферма керек. Яғни, короче, егін фермасын саламыз. Короче, достар, мен артында бір звуктар шығуы мүмкін. Ренжімеңіздер, видео бастамай айтып айтып қояйын. Өйткені мен қазір даладамын, артында артық нелер шығуы мүмкін, яғни звуктар. Кешіріңіздер. Қазір түсіруге менде уақыт болып тұр, кейін вообще түсіруге уақыт болмайды, менде сабақтарым бар деген сияқты. Енді кешір. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down. Менде, достар, сіздерге бір екі өте керемет жаңалығым бар. Бірінші жаңалығым: мен егіншілікке заттар жинап қойған болатын. Нормально, көріп тұрсыз, ағаш толпа жинап қойдым. Сосын барып болды, көп толпа не жинап қойдым. И, достар, мен қасында ауыл бар екен. Мен сіздерге оны көрсеттім ба видеода или көрсетпедім ба, білмеймін. Көрсетпесем, ана жақтарда примерно, жоқ, жоқ, бұл жақтарда емес, осы жақтарда ма? Жоқ, ана жерлерде, достар, ана жерлерде. Қазір көресіздер. Блин, шыға. Опа, ана жерлерде, ана неден асқан соң кішкене жүресіз, 2-3 минутта жүретін жерде ауыл таптым. Сосын менде, қазір көрсетейін, алмас тапқан болатын, достар. Иә, білесіздер, мен әлде, а, иә, достар, короче, мен ол видеоны салмаған екенмін. Короче, оны түсінбей, короче, өте көп әңгіме. Сондықтан, короче, мен, достар, осы жерден қазған болатынмын, яғни алмас тауып, атқа барып тез, короче, бізге даму керек екенін білдім. Сондықтан мен өйтіп қаздым осы жерден. Мына жерден уголь таптым, мына жақтан железо таптым. И сосын астыға түсе бердім, түсе бердім. Так, қазір тағы да түсейін астыға. Астыға, міне, көрдіңдер, біршама қазса, ана төбедегі координатаны көріп тұрсыздар ма, қай дейін қазсам? Міне, 11-ге дейін қаздым, өйткені 11-лерде кездеседі алмаз деген. Мына жақта железо таптым, міне, көріп тұрғаныңыздай, алмаппын, видеода көрсетемін дегенмін сіздерге. Так, ой, как раз дегеніміз, мына уголь таптым осы жерден, короче. Сосын барып мен мына жақтан, короче, тағы да бір қазған болатын. Өте көп қаздым мен кәдімгідей ше, еба, жаман көп қаздым. Мен мына жақты қаздым, короче, мына жақты қаздым. И мен осы жерден алмаз таптым, міне, көріп тұрғандай. Қанша алмаз, білмеймін. Менде, блин, киркам жоқ қой менің. Даны гүлбану, достар, қазір мен тез жасап қайтайын. Мен, короче, яғни жасап келіп жатырмын кирканы, яғни сол басқа каналға келіп кетіңіздер. А енді қанша алмаз тапқанын білмеймін, алған жоқпын, видеода аламын деген ойдамын. Охо, так, басқа алмаз бар ма? Так, басқа алмаз бар ма мына жақта? Жоқ па, не, басқа алмаз? Так, басқа алмазды көрейін қазір, мына жақта бар ма, әлде жоқ па? Так, кәдімгі қуанған болатын, достар, мен бұдан кейін. Достар, мен видеоны стопқа қойып отырамын анда санда, өйткені маған кедергі жасауы мүмкін адамдар жүріп, анау мынау сияқты. Сондықтан, так, мына жақта мен алмаз жоқ ау деймін басқа, иә, жоқ екен. Аха, блин. Так, ал енді мен мына жаққа барайын. Ол мен мына жақтан қазып, сосын тапқан болатын, по моему. Иә, міне, осы жерден тапқан болатынмын. Мына жақта, мына жаққа барған жоқпын, яғни кейін видео түсірген кезде барамын деп. Бармаймын бүгін. Ойбай, ойбай, еба, достар, щитім бар еді ғой менің. Е мое, щитіммен қорғануым керек еді ғой. Ебана, қорғана. Ебать, достар, короче, міне, стол қоя тұрдым. Так, болды. Так, міне, тағы да бір алмаз. Так, абайласында не жоқ па? Так, мұны тексеріп алайық. Так, қанша алмас? Так, басқа жоқ па не? Ебать, басқа жоқ па не? Жоқ, тағы да болу керек. Мен үміттенемін, тағы да болу керек. Тағы да болу керек, қазір мына жақтарды қалып шығайын. Болу керек, тағы да жоқ, жоқ, болу керек, тағы да болу керек бізде, достар. А жоқ па не? Блин, жоқ екен. Ну ничего, достар. Ну ничего не страшного. Тәу, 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 тәу деп қойып кетсін. Достар, короче, мен тағы да үшінші жерден де тапқан болатынмын. Ол қаяқты сендер ұмытып қалдым. Мен көп болды бұл жобаны ойнамағанымда. По-моему, менше, просто мен далада отқаннан кейін қатты көрінбей жатыр маған алар. Сондықтан, міне, міне тұр екен, достар, короче, міне тағы да тапқан болатын. Достар, айтпақшы, айтып қояйын, мен ешқандай творческий қойып алған жоқпын, творческийден қойып қойған жоқпын, подстава дейді ма, не дейді. Сөйтін алған жоқпын мен ешқандай, достар, барлығы шын. Мен бұл выживанияны шын, шын ойнаймын. Ешқандай творческий вообще қоспаймын. Творческий вообще қоспаймын бұл выживанияны. Творческий деген сөз атымен жоқ бұл выживанияда. Сондықтан сіздер мен алдап жүр деп ойламаңыздар. Мен өзім шынымен выживанияда таққан болатынмын. Мына жақтың барлығын қазып көрдіңіздер ме, қиналып. И сосын міне, достар, үш жерден алмас таққан болатын, қалған жер білмеймін. Так, абалайын мынаның барлығын. Так, болды ма не? А, не. Так, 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 көрейін, тағы да болу керек қой. Жоқ екен. Бізде общий қанша алмаз болды? Так, 11 алмаз ғана болыпты. Бізде общий, достар, үш жерден тапқаным 11 ғана алмаз. Чичо, достар, еба. Достар, мына, короче, жалғастырамыз, яғни кедергі жасап келіп жатыр. Короче, 11 алмаз ба? Иә, 11 ғана алмаз тауыппыз біз, короче. Басқа жерден тапқан жоқпын мен алмаз. А біз онда егін саламыз. Достар, короче, міне бастап жатырық. Короче, дала қап-қараңғы болып кетіпті. Тез ұйықтап алайын, төбеге шығып. Так, кроватым кәдімгі. Так, тез ұйықтап алайық. Ал каналға тіркеліңіздер, тағы да айтамын. Просто сіздер каналға тіркеліп лайк басу мен үшін мотивация. Так, менен сүндігім анау керек емес, 11 алмаз тапқан болатынмын, ол өте керемет. Так, егіншілікке бүгін, достар, менде өте көп нелер алып келдім. Мысалы, ауылдан, короче, егуге картошка егеміз, сәбіз еге аламыз біз өте көп. Сосын тағы не еге аламыз? Мына жаққа қойшы, тағы железамызды қайнатуға. Бәріне даже миым ашып кетті, не істерімді білмей. Так, ойбайдан салмаппын. Так, ой, ё-моё, достар, кешіріңіздер, шапшине келе берді. Так, болды, міне, алма керек емес, мына керек емес, мына жүк керек емес, сап қойсайшы, мына жүкті. Мына тас вообще керек емес, енді тастар талпа менде, достар, көріп тұрғандай тастармен қазғаннан кейін талпасы шықты. Дегенмен менде өте көп не бар, углдар. Бұның барлығын қақ құртарымды білмеймін. Ё-моё. Болды, достар, міне, ойбай, ё-моё, басқа жоқ менде егетін, ә? Егетін басқа менде жоқ сияқты ғой, егетін, ә? Егетін жоқ сияқты, иә, басқа мен алтындарды жинап жатырмын, өйткені кейін керек болады оның барлығы. Так, менде басқа 18 егетін бар. Нормально, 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 нормально. А біз онда мынау, короче, осылардан бірінші не алып алайық. Мына 14-ке, яғни ағаш жасап алайық. Бірінші өте көп ағаш жасап алайық. Блин, қайдағы? Мына жаққа қой, мына жетеуіне бүйтіп жасай берейік. Тез өте көп ағаш жасап аламыз да. Палка өте көп жасауымыз керек, достар, өйткені керек болады палка бізге. Ал енді бізге мынаны бүйтіп қоямыз. Енді екіге бөлеміз. Мынаны бүйтеміз, и бүйтеміз, и өте көп забор алатын боламыз. Егіншілікке өте көп забор керек бізге. 48 жетеді деген ойдамын. Пока что кеттік, сала берейік онда. Достар, короче, мен ойлана, ойлана келіп осы жерге саламын дедім. Достар, короче, міне жалғастырамыз. Міне, достар, мен өйстіп егіншілік жасадым. Міне бүкіл не заборлар жасадым. Бүкіл негіз шықтым. Міне көріп тұрғандарыңыздай. Бүкіл негіз тастадым. Достар, менде біреу де қалмады егілмеген. Ана жақтағы достар, мына жаққа жетпей қалды. Мына жаққа кейін өсіп жатқаннан кейін пайда салады, соны егіп тастайтын боламыз. Сол, достар. Бүгінге болса, достар, сондықтан лайктарыңызды басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Достар, сіздерден актив күтемін. Сау саламатта болыңыздар.